ұйқы ғалымдар шеше алмаған жұмбақ адамның өміріндегі үлкен рөл атқаратынына қарамастан бұл процестің қалай өрбейтінін айту қиын назарларыңызға ұйқы туралы фактілерді ұсынамыз жаңа туылған нәрестелер бір тәулікте 14 17 жеті сағат ұйықтайды төсекте жатып музыка тыңдайтын адамдар жылдамырақ ұйықтайды және олардың ұйқысы қатты болады өйткені музыка жүйке жүйесіне жақсы әсер етеді түнде көрген түстердің 90 пайызы есте қалмайды барлық адамдардың ұйқысыл болуы және шаршау уақыты шамамен күндізгі екі мен түнгі екі біз өміріміздің үштен бір бөлігін ұйқымен өткіземіз ұйқысыз адамның жұмысқа қабілеттілігі 16 сағаттан кейін төміндейді. соқыр кісілер де түс көреді әсіресе қорқынышты түстерді егер 10 түн бойы 6 сағаттан ұйқтасаңыз, сіздің есте сақтау қабілетіңіз төмендеп теңгерімсіздік пайда болады және түсініксіз сөйлейтін боласыз сол себепті ғалымдар бір тәулікте 8 сағат ұйықтауға кеңес береді 1965 жылы ренди гарднер есімді жігіт 11 тәулік бойы ұйықтамай Гиннестер кітабына енді психикалық аурулар ғана түс көрмейді бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде басынан жарақат алған венгриялық жауынгер 40 жыл бойы ұйықтамаған ұйқысыздықтан зардап шегетін адамдардың иммундық жүйесі төмен және жұқпалы ауруларды жұқтыру қаупі жоғары адамдар бір түнде жеті түрлі түс көре алады біз түсімізде бөтен адамды көре алмаймыз түс көру кезінде кейіпкерлердің барлығын шынайы өмірден көреміз адам ұйқыдан бас тарта алатын жалғыз сүт қоректі ғалымдар жануарлар түс көретінін дәлелдей алмады ұйқы жетіспейтіндер семіздікке бейім болады америкалық сарапшылар ұзақ өмір сүру үшін күнделікті 8 сағаттан кем емес ұйқы қажет деген тұжырымға келген алғашқы оятқыш 1787 жылы пайда болған.